Біріншіден, алғысым шексіз, рахмет. Осындай біздің жасап жатқан бұл жұмыс бәрімізге ортақ жұмыс. Ұлттық өнімді дамыту, ұлттық өнімді өзіміздің елге танытып, сыртқы елге танытуға. Енді саумал дегеніміз иммунитетті көтеруге пайдасы зор өнім, оны бәріміз білеміз. Енді жайылымда жүрген жылқы таңғы 6-дан бастап кешкі 6-ға дейін әр 2 сағат сайын сауылады. Өткен жылы саумалдың бағасы 1300 теңгеге дейін жетті. Өйткені саумалдың ем қасиетін бәрі түсініп, осы саумалға мұқтаж болды елдер. Сол қиындықты жеңу үшін біз сублимациялаған саумалды жасадық. Сублимация дегеніміз сүтті қайта өңдеуде қолданылатын күрделі процесс. Сублимация деген минус 45 градусқа дейін бірінші сүтті құйғаннан кейін бұны қатырады сүтті. Вакуумда 24 сағат жұмыс істеп, ылғал суын ажыратады. Таза құрғақ саумалдың өзі құрғақ түрінде өнім химиялық және биологиялық қасиет еш өзгеріске ұшырамайды. Осы Назимгүл Бердімұратовнамен танысып, пандемия кезінде осы проектті клиникалық зерттеу жұмысын жасадық. Біз осы Қазақ медициналық үздік білім беру университеті фтизиологиялық клиника кафедрасының медицина ғылымдарының докторы Белова Елена Сергеевна, доктор профессор Тұңғышбаева Зина Багусовна, химия ғылымдарының кандидаты Төлеген Гаухар Амантайқызы, PhD доктор Мырзахметова Ботагөз Бейбітовна деген адамдар жинадық, именно биохимиктарды. Біздің саумал өнімімізді пайдаланып COVID-19-ды жұқтырмау немесе алдын алу шараларын жасадық. 3 жастан бастап 75 жасқа дейін адамдарға 3 уақыт 3 ай бойы бердік. Нәтижесі біз ойлағаннан да жоғары болды. Енді кезекті сіздермен бірлесіп жұмыс жасасақ, сіздердің лабораторияларыңызбен бірлесіп, біздің ойлаған 3-4 проектіміз бар, соны бірлесіп жасауға біз дайынбыз. Бүгінгі бағытта біздің 4 мемлекетімізде біздің өзіміздің офистарымыз бар, жұмыс жасап жатырмыз. Біздің компанияда 250-ден астам адам істеп жатыр, өз мал шаруашылығымыз бар. Жылқыдан бастап, сауғаннан бастап, сатушыны дейін біздің арамызда посредник жоқ. Біз жұмыс, осы жобаны толықтай өзіміз атқарып істеп жатырмыз. Сіздерге осылай біздің жұмысты бағалап, осындай дәрежеде профессорский, осы профессор атағын бергендеріңізге үлкен рахмет. Жыл фарм бизнесте істегеннен біз швейцарский компанияның представителіміз, Ресей, Америка.